Assalamu alaikum. Bugünkü ötetigin temamız Karalpaqlardın sosyallık, ekonomikalık hem siyasi awqalı. Karalpaqlar 14-cü asır axırlarından 16-cı asırın ikinci yarımına deyin Ноғай ханлығының құрамында болған. Ноғай ханлығында маңғытлар құрамында жасаған Karalpaqlar диқаншылық хам шаруашылықпен шұғылланған. Karalpaq фольклорында Еділ жайық мақанлары, белгілі Ноғай ханлары хам мырзалары Yedige, Orsbi, Ormanbet bilirge baylansız jırlar ham yetikler köplüp uşrasadı. 15-16 asırlardın arasında Ноғайлар ауқамының ішінде Karalpaqların tili ham mədiniyatının tikarğı belgileri xarbesi baslağan. 16 asırdın ortalarında Rusiyanın Astrakhan ham Qazan xanlıqların jaulap aluğu, sondayaq Ноғай mırzalarının arasında özara tartıslar Ханлықтың саяси һәм экономикалық жақтан төменлеп кетуіне алып келді. Нәтижеде ханлықтағы көпшілік халықтар, соның ішінде қарақалпақтар да 16-шы ғасырда Сырдария бойларына қарай көшуге мәжбүр болды. 16-шы ғасырдың екінші жарымында Еділ бойларындағы Ноғай ханлығындағы қарақалпақтардың тикарғы бөлігі өздерінің бұрынғы ата жұрты Амдария бойларына бара алмай Сырдария бойларына келеді. Себебі бұл дәуірде Амдарияның төменгі жағында сусызлық болып тұрған еді. Сырдария бойларындағы қарақалпақтар 16-шы ғасырдың екінші жарымынан 18-шы ғасырдың екінші жарымына дейін Аралдың күншығыс жағаларынан Сырдарияны бойлап Түркістан қаласына дейінгі аралықта жайласқан. Қарақалпақтардың 16-19 ғасырларда жасаған аймақтары. Қарақалпақтар Сырдария бойларында жасаған қарақалпақтар Жаңадария һәм Қуандария бойында жасаған қарақалпақтар, Амударияның төменгі алабы Арал бойларында жасаған қарақалпақтар. Ешім Мұхаммед Султан басқарған дәуірде Қарақалпақ ханлығы екіге бөлінген. Бірінші Түркістан Қарақалпақтар ханлығы, һәм екінші Амудария дельтасы төменінде жайласқан Қарақалпақ ханлығы. 18-ші ғасырда Құлдар Арал бойларындағы қарақалпақтар да өз ханларына ие болған. Ханлардан мәселен айтып өтетін болсақ, Шаняз хан, Муса хан, Ешім Мұхаммед Султан, соларды айтып өтсек болады. Қарақалпақтар 17-ші ғасырда Хорезмге келген көшпелі өзбеклер менен бірге Хиуа ханлығының арқа жағында Аралылар мемлекетін түзеді. Оның орайы дәстеп әзірге Қоңырат қаласы болған болса, ондан соң Шымбай қаласы болады. Аралы қарақалпақтар һәм өзбеклер 19-шы ғасырдың басларына дейін Хиуа ханларынан қарессіз жасаған. Қарақалпақтар Кирилдің картасында жасаған аймақтары көрсетіліп өтілген. Бүткіл Россия империясының атласында Қарақалпақтардың 3 мекен жайлары көрсетілген картасында. Бірінші Каспийден Орал дариясы бойлап Сибирге шекемгі Қарақалпақтар, екінші Аралдан Сырдарияны бойлап Ташкентке шекемгі Қарақалпақтар, үшінші Арал һәм Амудария бойларындағы Қарақалпақтар. 1747-1810 жылдар ішінде жаңадариялы қарақалпақтар менен аралы өзбеклер һәм қарақалпақтар арасында оғыда тығыз саяси экономикалық байланыс орнайды. Хәтте олар бірігіп кетіп Амдарияның төменгі жағы менен жаңадарияның арасы қарақалпақ елі деп те аталады. Бұл екі топар арал мемлекеті деп аталған бір ханлыққа бірігеді. 18-ші ғасырдағы қарақалпақтарды басқарған ел басшыларын айтып өтетін болсақ, Маман би, Оразақ би, Мұрат шейх, Орын би, Есенгелді, Төре би, Айдос би, Бегіз һәм мыржықларды атап өтсек болады. Енді қарақалпақ рус қатынасқыларына тоқтап өтетін болсақ, қарақалпақтар өз алдына қоңсы елдерменен сауда-сатық жұмыстарын жүргізген. 1700 жылы Арал ханы Шахнияздың елшісі Достек Бахадыр Россияменен байланыс жасауға әрекет етеді. Ал 1717 жылы болса Бекович Черкасский басшылығында
askeri şükür askeri jürüs şükür mesterledi. 1721 жылы Ешмұхаммед хан Россияға 1000 түйеден ибарат каруан жібереді. Қаралпақлар әсіресе башқұртлар менен тығыз байланыста болады. Россия үкіметі 1721 жылы қаралпақларға Уфа дворяны Вершининді жіберді. 1722 жылы қаралпақлардың ханы Ешмұхаммед Петр бірге жарлық жібереді. Бұнда өз ара қарым-қатынасты жақсылауды мақсат еткен еді. Қарғалпақлардың орыслармен беккемленіп келатырған бұл байланысына 1723 жылғы жоңғарлардың топылысы үлкен зиян тигізеді. Қарғалпақлардың бір бөлігі қазақлармен бірге Сырдарияның жоғарғы тарапына, ал олардың тикарғы бөлігі болса Сырдарияның төменгі етегіне Арал теңізіне қарай көшіп кетеді. Осылайша қарғалпақлар жоғары һәм төменгі болып екіге бөлінеді. Жоғарғы қарғалпақлар жоңғарлардың қол астына Сөйді төменгілер 1743 жылға дейін бір қанша бөлігі 1762 жылға шекем күші жүздің қанларына қарезді болады. Бұл қиыншылықлардың шығу үшін қарғалпақлар һәм қазақлар Россия менен байланысты қайтадан тіклеуге әрекет етеді. Нәтижеде 1724-1725 1726 жылдары қарғалпақлар һәм қазақлар Россия менен байланысты орнату үшін сөйлесулер жүргізеді. Осыған байланысты 1731 жылы патша үкіметі Абылқайырға өзінің елшісі Мәмбет Мырза Тевкелевті жібереді. Нәтижеде Қазақ һәм қарғалпақлар Россия бұқаралығына өтеді. Сондай-ақ 1732 жылы Оразақ батырдың әрекетіменен Арал уәлаятының ханы Шақтемір һәм оның халқы да Рус бұқаралашылығын қабыл етеді. 1734 жылдың басында Қазақ һәм қарғалпақ елшілері Петербургтағы император сарайында қабыл етіледі. Құралыққа қабыл етілгенлігі хақындағы жарлықлар қазақлардың ханы Абылқайырға һәм қарғалпақлардың сол уақыттағы ханы Ғайып ханға жіберіледі. Қарғалпақлардың һәм қазақлардың Россия қарамағына өтуі олардың жерін Иран шахы Нәдірдің топылысларынан құтқарып қалады. 1741 жылы Елизавета Петровнаның патша болуына байланысты қарғалпақлардан қайтадан ант алуды шөкілместіру мәселесі күн тәртібіне тұрады. Осыған байланысты 1742 жылы сентябрьде Гладишев қарғалпақларға келіп сөйлесулер жүргізеді. Нәтижеде 1743 жылы августта Маманби басшылығындағы елшілер император тарапынан қабыл етіліп, онда Рус бұқарашылығына өткерлігі айтылады. Соған байланысты қарғалпақлар салықты патша үкіметіне төлеу керек еді. Бірақ бұған қазақ ханы көнбегендіктен қарғалпақларға тоқтаусыз шабуылдар жасайды. 1743 жылғы Абылқайыр ханның қарғалпақларға топылысы олардың Жаңадария бойларына көшіп өтуін тездетті. 1746-1747 жылдардың қыс айларында қарғалпақлар тағы да Орта жүздің сұлтаны Абылайдың топылысына ұшырайды. 18-ші ғасырдың 60-шы жылдарында Сұлтан Ералының қарауындағы қазақ феодалдары қарғалпақларға жиі топылыс жасап тұрады. Осы топылыстардың салдарынан қарғалпақлар Бұротала Сырдарияның бойларын таслап, Жаңадария бойларына өтуге мәжбүр болады. Қарғалпақлардың Жаңадариядағы жерлерді өзлестіруі оғы да қиын шариатларда өтті. Бір жағынан тынымсыз жаугершілік, екінші жағынан бұрын өзлестірілмеген тың жерлер диқаншылықты алып бару үшін үлкен қиыншылық тудырды. Олардың Жаңадариядағы суғару құрылысларының қалдықларын көрген Толстой, қарғалпақлардың ата-бабаларының минетте қаһарманлықларының оғы да ұлы гуасы деп атады. Жаңадарияда қарғалпақлар бірінші кезекте өздерінің 18-ші ғасырдың басларынан бері байланыслы болған аралы өзбеклермен қатынасты жақсылады. 18-ші ғасырдың екінші ярымынан 19-ші ғасырдың басларына дейін қарғалпақлардың жерлері барлық Қуандария һәм Жаңадария бассейнін өз ішіне алатын еді. Жаңадария
бойларында қарақалпақтардың қожалығында диқаншылық жетекші рөлді атқарған. Сонымен бірге мал шаруашылығы да үлкен рөлге ие болған. Осы заманларда да қарақалпақтардың қазақлар һәм өзбектермен мәдени һәм рухи байланыстары үзілмеген. Қарақалпақтар 18-ші ғасырда Хиуа ханлығында болған саяси оқиғаларда қатынасып, олар аралы өзбеклермен ауқалмас бола тұрып, олар Хиуа ханларына бірнеше мәрте қарсы шығады. 1714 жылы аралы өзбеклер Хиуа ханы Ядгар ханға қарсы көтеріліс жасап, оған бағынбай өздеріне жәрдемге келген қарақалпақтардың ханы Ишим Мұхаммедке ант ішіп бағынған. 1725 жылы аралы өзбеклер һәм қарақалпақтар Хиуа ханы Шерғазы ханға қарсы көтеріліс жасап, Шерғазы хан осы көтерілісте өлтіріледі. 18-ші ғасырдың 60-шы жылдарында Қоңырат қауымынан шыққан Мұхаммед Амин Инақ көзге көрініп, үкіметті өз қолына алып, қанлықта орайластыру саясатын жүргізеді. Мұхаммед Амин Инақ Хиуа үкіметін бекемлеуменен бірге қанлыққа бағынбай жүрген шекарадағы халықларды да Хиуаға бағындыру үшін үлкен әрекетлер алып барады. Ол ең алдыменен Хорезмнің арқасында жайласқан аралы өзбеклер һәм қарақалпақтарды бағындыруға үлкен ұтыбар қаратады. Мұхаммед Амин Инақ өлгеннен кейін Мұхаммед Рахим хан уақытында, яғни 1806 жылдан бастап, Амудария бойларында жасаушы қарақалпақтарды бағындыру үшін күшлі атлантылар шөкілместіріледі. 1810 жылдың ішінде Мұхаммед Рахим хан екі мәртеме Амударияның шеп тарапында жасаушы қарақалпақтарға топылыс жасайды. Осы екі атлантысында Хиуа ханы Амудария бойларында жасайтын барлық қарақалпақтарды біротала бағындырады. 1811 жылы үлкен күшпенен Төремұрат Цупы басқарған Қоңырат елігін жаулап алды, һәм барлық аралыларды бағындырды. Солай етіп Хиуа ханы қарақалпақтар менен аралы өзбектердің қарсылығына тыйым салады. Қарақалпақтарды бағындырғаннан кейін Хиуа ханы олардан салық талап етіп отырды. Салық Хиуа ханлығында 3 түрде өндірілді. Бірінші ақшалай салық, бұл сол ақшалай салықлар өндіріліп тұрған, һәм және бір салық түрі болған, бұл затлай салық. Бұл сол уақытта өндірілген өздерінің қолындағы ғалле, мал, һәм тағы басқа затлармен өндірілген. Және бір салық түрі болып, бұл жер салығы, яғни бұл сол салықты жерлерін ислеп беру арқалы өндіріп отырған. Қарақалпақтар үшін ең ауыр вазипалардың бірі ханның 2000 нөкерін бағу, һәм Хиуа армиясына әскер жинап беруден ғарат болды. Оның үстіне халық әр жылы қазу үшін 6000 белдар шығаруы керек болды. Олардың әммесінің қаражетлері халықтың есабынан еді. Осы салық һәм вазипалармен бірге басқа да майда төлемдер көплеп ұшырасатын еді. Бұлардың барлығы қарақалпақтардың наразылығын келтіріп шығарды, һәм Хиуа ханлығына болған қарсы көтерілістерді келтіріп шығарды. Бұлардан айтып өтетін болсақ, дәстеп Айдос би басшылығында көтеріліс 1827 жылы болып өтті. Ондан соң Ерназар Алакөз басшылығында көтеріліс 1855-1856 жылдары болып өтті. Һәм Панаби басшылығында көтеріліс 1858-1859 жылдары болып өтті. Диққатларыңыз үшін рахмет.